Жәйрем кентінде кәр жүйесінің 90% тозған. Жарты ғасырдан бері жөндеу көрмеген құбырлар күн ара жарылады. Осы олқылықтың орнын толтыру үшін былтыр кәр жүйесін жаңғыртыла бастаған еді. Бірақ құрылыс материалдары қымбаттап кетіп, біраз қиыншылық туындаған. Енді жоба қайта жасалып, жұмыс қайта жанданды. Екі күннің бірінде жарылып, елді әбігерге салатын кәріз құбырлары осыдан 50 жыл бұрын төселген. Сол уақыттан бері ешқандай жөндеу көрмеді дейді тұрғындар. Жиі болатын апатты жөндейміз деп, байқаусызда ауыз су құбырына нұқсан келтіретін коммуналдық сала қызметкерлерінің әрекетіне бәрінің еті үйренгендей. Канализациялар авария сайын әрқашан тоқтап қалатын. Кейін бізде тоқтаған сайын жаңағы сумен проблема болатын, как всегда. Бір күндік аварияға 2-3-4 күн бізде тоқтап тұрсайтын суды. Енді бұның технологиясын біз білмейміз ғой, қалай жасалатынын нетеді, әйтеуір есімнің алдына салып өтті, жерді қазып, тұрбасын салып, ана құдықтарын қойып кетіп жатыр ары қарай. Енді жүріп кетсін ең бірінші, содан кейін барып айтамыз ғой. Кәр жүйесінің құрылысы былтыр басталған. Қымбатшылыққа байланысты жоба қайта түзетуден өткенше біраз тұралап қалды. Ал қазір мердігердің аяқ алысы жаман емес. 10 шақырымнан асатын құбырды тартқан. Жобаның жалпы құны 3,5 миллиард теңгеге жуық. Барлық жер қазу жұмыстары қызмет көрсететін компания өкілдерінің қатысуымен жүзеге асырылып жатыр. Жаңадан құбыр салу кезінде ескі желі бұзылмайды. Толық іске қосылған соң бұрынғы кәріз жүйесі қосалқы желі ретінде сақталады. Кәріз құрылысы 2024 жылы аяқталады. Ұзындығы 42 шақырым ескі кәріз жүйесіне жеке сектордағы 400 үй мен 30 қатарда көп қабатты ғимарат қосылған. Ал жаңа құбырлар қосымша 50 абонентке қызмет көрсетеді. Тұтынушылар саны ұлғайғандықтан биыл қалдық суды реттейтін 5 сорғыш станцияның құрылысы басталады. Елдос Кәкенов, Нұрбол Үздікбаев, Гүлшахира Серікбаева, Хабар 24, Ұлытау облысы.